арнау жұмысының жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Алматыда 1-ші қыркүйектен бастап коммуналдық қызмет ақысы қымбаттайды. Бұл туралы Ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу комитетінің Алматы қаласы бойынша департаментінің басшысы Әсел Бөденеева хабарлады. Оның айтуынша бағаның өсуі тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Енді тұтынушылар суға сараланған тариф бойынша төлейді. Неғұрлым көп қолдансаң, соғұрлым қымбат төлейсің. Жылу тарифы де осындай. 100-200 шаршы метрге дейін пәтері барлар орташа тариф, ал баспана көлемі 200 шаршы метрден асып кетсе, басқаларға қарағанда артық төлеуге тура келеді. Тарифтердің өсуі тозығы жеткен желілерді жаңғыртуға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Ол өзгертулі балансқа желілердің қабылдауымен байланысты, және инвестициялық бағдарламаның өзгерісімен байланысты, және жалақы 2023 жылғы статистика бойынша жалақының өзгеру бойынша жаңағы өзгерістер көзделген. Суық судың бағасы 1-ші қыркүйектен халыққа 66 теңге құрайды. Ол 22%-ға өзгертілген. Жылумен жабдықтауды айтап өтсек, халықтың тарифы 7654 теңге құрайды, ол 6%-ға өзгертілген, 458 теңгеге үлкейген. Ақтөбе облысында су тасқынынан зардап шеккен 21 отбасы баспаналы болды. Ойыл ауданының Екпет ауылының тұрғындарына жаңа үйлердің кілті табысталды. Көктемгі тасқын кезінде ауылды су шайып кеткен еді. Елді мекен халқы толықтай аудан орталығына көшірілді. Биылғы көктемде Ойыл ауданында 328 үйді су басты. Арнайы комиссия 307 баспананы тұруға жарамсыз деп таныды. Саманнан салынған ғимараттардың қабырғасы қирап, іргетасына сызат түскен. Сондықтан маусым басталғалы өңірде құрылыс қарқынды жүр. Мәселен, аудан орталығында 21 үй салынды. Жылақ болған халық бар, балада отыр, соларды тезет кіргізуге, және үйді өтел сапалы салуына ат салысып, жақсы-жақсы материалдар жіберіп, су отырды. Кілт тапсыстайтын уақытта жетіп отыр, сапасына кепілдік береміз. Өте тамаша елдер. Халықтың өзі жа ризашылығын білдіріп отыр. Ақерке Қитанова аудан орталығының іргесіндегі Екпетал ауылында тұрған. Ойыл өзені тасиды деген ақпарат жеткен сәтте қауіпсіз жерге көштік, дейді. Содан бері ойылдағы эвакуациялық пункте, одан кейін колледждің жатақханасында тұрды. Санаулайдан кейін зәулім баспананың кілтін қолына алғанына дән риза. Бұл жаңағы 8 оқитын баламның бөлмесі мен бөлмем деп бүгін келгенде мама мен мынау бөлмем болсыншы деп жатыр. Бұл енді мынау енді кіші залымыз болып есептеледі. Енді спальнидан үлкен жүрген бұл. Мынау бір спальни болады. Одан кейін мынау прихожкамыз, туалет, ваннамыз бар, бәрі заманауи тұрғыдағы пәтер болды. Тұр, қуаныштымыз өте. Қазір Ойыл ауылының жаңадан бой көтерген шағын ауданында асфальт төселіп, жаяу жүргіншілер жолы салынып жатыр. Дегенмен аудан көлемінде баспана құрылысы аяқтала қоймаған. Қаратал ауылында 126 құрылыс жүргізіп жатыр, 19-ын тапсырдық, қалғандарында сол жаңағы 42 айын біріне дейін тапсыру жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда біздер Кемер ауылында 2 үй бар еді, оны тапсырдық. Бестамақ ауылында 2 үй бар еді, оны тапсырдық. Сосын Ақжар ауылында 5 үй бар, Ақкемер ауылында 16 үй бар. Олар құрылыстар сол 1-ші қыркүйекке дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Аудан орталығына жаңадан қоныс аударған тұрғындарға арнап әлеуметтік нысандар құрылысы да басталған. 350 орындық мектеп пен 150 бүлдіршінге арналған балабақша ғимараты жыл соңына дейін қолданысқа берілуі тиіс. Мансұр Сожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, 24 KZ. Қызылордада республикалық мектепке жол акциясы аясында 30 оқушыға оқу құралдары мен сөмке табысталды. Игі бастамаға Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері, этномәдени бірлестік төрағалары мен өкілдері, еріктілер қолдау көрсеткен. Айтулы шара 42 айының соңына дейін жалғасады. Алдағы уақытта облыс орталығынан бөлек барлық аудандарда, ауылдық елді мекендерде және Байқоңыр қаласында ұйымдастыру жоспарланған. Акция барысында қоғамдық келісім мектебінің директоры Бақшан Камалов пен этномәдени бірлестік жетекшілері мектеп табалдырған алғаш аттаған бүлдіршіндерге ізгі лебізін арнады. Бұл жалпы біздің өнерімізде ғана емес, бұл дәстүрлі түрде бар республикалық деңгейде өтуде. Оның ішінде Қазақстан халқы ассамблеясының қолдауыменен барлық өңірлерде ұйымдастырылып келеді. Біздің мақсатымыз осы балаларымыздың қашанда жүзі жарқын болсын дейміз. Еліміздің болашағы осы жастарымыз жоғары білімді азамат болсын дейміз.
Атырауда табиғат жанашырлары бұралқы иттерді жоюмен айналысатын компанияның жұмысына күдік келтіреді. Статистикалық есепке жүгінсек, жыл басынан бері облыс орталығында 6000-ға тарта қаңғыбас ит ауланып, оның 95%-ы қоршаған ортаға қауіпті ретінде көз жойылған еді. Бірақ белсенділер бұл бюджет қаражатын игеру үшін жасалған көзбояушылық деп отыр. Себебі биыл бөлінген 76 миллион теңгеге арнайы питомник салуға болмаса, иттерді залалсыздандырып, үйренген ортасына жіберуге болар еді дейді. Өткен жетайда облыс орталығында 6000-ға жуық бұралқы ит ауланып, олардың басым бөлігінің көз жойылған. Оны қалалық ветеринария станциясының мамандары растап отыр. Жалпы тұрғындардың қауіпсіздігі үшін ит мысықтарды жоюмен мердігер мекемелер айналысып келеді. Былтыр олар 48 миллион 500 мың теңгенің жұмыс атқарған туралы ақпарат бар. Бұл сома биыл 76 миллионға жетіпті. Қолына мол қаражат тигендер иттерді атып құртуға белсене кіріскен сыңайлы. Қаңғыбас бұралқы иттерді аулау және жою жұмыстары басталып кетті. Нәтижесінде барлығы 5912 ит ауланды. Соның ішінде 200 ит стерилизация жасалып, кері ортаға қауіпсіз аймақтарға жіберілді. 5712 ит жойылды. Ал атыраулық зоо жанашырлар болса, ақшаның мақсатты жұмсалғанына күмәнді. Сондықтан игерілген қаражат пен атқарылған жұмыстың қорытындысын талап етуде. Сол үшін олар құзырлы органдарға хат жазып, шұғыл тексеруді талап етіп отыр. Не выглядит реалистично за 7 месяцев отловить столько собак. Бұл шынында да шындыққа жанаспайды, себебі жет айда 6000 итті жою үшін олар күніне 40-50 итті аулауы тиіс. Өткен мамыр айында бұралқы жан-жануарларға арналған питомникті аралап көрдік. Оның бейне жазбасы да сақтаулы. Сонда байқағаным, ол жерде 40 ит ұстауға мүлде мүмкіндік жоқ. Сонда оларды қайда жібереді? Атырау қалалық ветеринария станциясының мамандары біз мердігер мекеменің жұмысын араласа алмаймыз, ал құжаттарында ешқандай қайшылық жоқ дегенді айтады. Дегенмен жыл сайын қомақты қаражат бөлінетін шараның нәтижесі күмәнді болып тұр. Сондықтан зоо жанашырлары болашақта бұралқы ит мысықтарды жоюдан гөрі оларды залалсыздандырып, үйренген ортасына қосуды талап етуде. Қалалық ветеринариялық станциясының мәліметінше Атырау қаласы маңайында күні бүгін 10000-нан астам қаңғыбас ит бар екен. Арыстанбек Кенже, Нұрсай Әлбұрысова, Амантай Матенов, 24 кезет, Атырау. Шахан жаңалықтарымен жалғастырсақ, ақштың Чикаго қаласында демократиялық партияның ұлттық конвенциясы аяқталды. Жиынның мақсаты елдің президенттігі мен вице-президенттігіне үміткерлерді салтанатты түрде бекіту және партияны біріктіру. Толығырақ ақштағы меншікті тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. Төрт күнге созылған демократиялық партияның дәстүрлі конвенциясы өз мәресіне жетті. Жиынның қорытындысы бойынша Камала Харрис партия атынан президенттікке, ал Миннесота губернаторы Тим Уолтс вице-президенттікке үміткер атанды. Жиында сөз сөйлеген Камала Харрис америкалықтарды саяси бөлінушіліктен аулақ болуға шақырды. Мен өзімнің еңбек жолында тек қана халыққа қызмет етіп келдім. Сондықтан бүгін әрбір америкалықтың атынан олардың жынысы, ұлты, тілі және саяси көзқарасына қарамастан Америка Құрама Штаттарының президенттігіне үміткер ретінде ұсыныстарыңызды қабыл алдым. Осылайша 59 жастағы демократ Харрис қарашадағы сайлауда Дональд Трампқа төтеп беріп, елдің 47-ші президенттігіне таласпақ. Айта кетейік, Харристі қолдауға келгендердің арасында қазіргі мемлекет басшысы Джо Байден, экс-президенттер Барак Обама мен Билл Клинтон сияқты азулы саясаткерлер де болды. Барлығы қарашадағы сайлауда белсенділік танытуға шақырды. Егер сіз осы командаға дауыс берсеңіз, оларды сайлап, өмірлеріңізге жаңа леп әкелуге мүмкіндік аласыз. Осындай шешім қабылдағаныңызды өмір бойы мақтан тұтатын боласыз. Сіздің балаларыңыз да, немерелеріңіз де мақтанады. Харристі қолдаушылардың арасында әйелдер мен қара нәсілді америкалықтардың үлесі артып келеді. Осы екі топтың құбылмалы штаттардағы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде ерекше белсенділік танытуы соның айқын көрінісі. Ройтерстің тамыз айындағы сауалнамасына сәйкес Харриске дауыс берем деушілердің үлесі 42% болса, Трампты қолдаушылардың қарасы 37%-дан аспады. Бірақ Харристің ресми өкілі сауалнамалардың нәтижесі көңілді көншіткенімен үгіт-насихат жұмыстарын аяғына дейін жеткізуде түрлі қиындықтар болуы мүмкін дейді. Байден Харрис әкімшілігінің жетістіктері өте көп, бірақ қазір осы жетістіктерді қарапайым халыққа жеткізіп, олардың ақпараттық қалай қабылдайтынын түсіну маңызды. Бұрын кабельдік жаңалықтарда немесе газеттерде жариялап, солар арқылы ақпаратты жеткізуге болатын. Алайда бүгінде бұл тәсілдің тиімсіз екенін білеміз. Камала Харрис 5-ші қарашада өтетін сайлауда жеңіске жетсе, ақш тарихында алғашқы қара нәсілді әйел президент ретінде есте қалмақ. Талғат Алманов, 24 кезе арнайы, ақштан.
Мексика жақтан ақ шекарасына қарай мигранттар легі келе жатыр. Веракрус штатында 1200-ге жуық адам жиналған. Барлығы Орталық Америка елдерінің азаматтары. Олар өткен айда Гватемала арқылы Мексика шекарасынан асқан. Жалпы кейінгі кезде ақшқа асқан мигранттар күрт көбейді. Өйткені күзде президент сайлау өтеді. Дональд Трамп жеңсем көші-қон саясатын қатаңдатам деп айтқан еді. Біз алдан не боларын білмейміз. Ешқай жерде тоқтауға рұқсат етпейді. Түнде жататын орын таппай әлекке түсеміз. Барған жеріміздің бәрінде бізге үйлеріне қайтыңдар деп жатыр. Арамызда ауру балалар бар. Бізге мейірімділік танытса екен. Тек осыны ғана сұраймыз. Америкалық сәулетші Брайан Берг картадан ең биік үйшік жасап Гиннес рекордтар кітабына енді. Ол 8 сағат ішінде картадан 54 қатар құрған. Брайан желімді немесе құрылғыларды қолданбаған. Ол бұған дейінде бірнеше рет картадан үйшік жасап рекорд орнатқан еді. Бұл жолы жасаған үйшігінің биіктігі 7 метр 80 сантиметрден асты. Париж 2024 паралимпиада ойындарына Жамбыл облысынан 4 спортшы қатысады. Спорт басқармасының мамандары биыл жүлдеден үміт мол дейді. Себебі сайысқа бұған дейінгі паралимпиаданың 2 жеңімпазы мен әлем чемпионы барады. Спортшыларымыздың дайындығы қалай? Мерей Баеттің бейнематериалында. Нашан Өмірәлі 12 жасынан бастап спортпен шұғылданады. 20 жыл ішінде пара тайквондотон Азия және екі дүркін әлем чемпионы атанды. Токиодағы паралимпиада ойындарына қатысты. Қазақстан ұлттық құрамасының мүшесі әлемдік пара тайквондашылардың рейтингісінде 6-шы орында тұр. Қазір 3 кезеңдік оқу жаттығу жиынын аяқтап, соңғы дайындығын шыңдауда. Ойдағыдай бәрі. Алла қаласа, осы Париж олимпиадасына жақсы дайындықпен барып, жүлделі орнына көрінеміз деген үміттеміз. Ол олимпиадаға енді тек қана іріктеулі мықты-мықты спортсмендер келеді. Әрине ойда бар, жаңағы рейтингте әлем чемпионатына кездескен қарсыластар, бірақ солардың несіне дайындалып, солардың нелеріне қарсы ударлар қойып, соларға дайындалып жатырмыз. Жамбыл облысынан 4 спортшы лицензия алды. Олар пара жүзуден Зульфия Габидуллина мен Нұрдәулет Жұмағали болса, пара тайквондодан Нышан Өмірәлі, ал жеңіл атлетикадан Салтанат Әбілқасымқызы қатысады. Мамандар спортшылардың бәсекеден медальмен келеріне сенеді. Себебі барлығы паралимпиада көрген тәжірибелі спортшылар дейді. Жалпы аймақта 2013 жылы пара спорт түрлерін қолдауға арналған клуб ашылды. Бүгінде онда сурдлимпиадалық және паралимпиадалық спорттың 16 түрі қамтылған. Спортшыларымыз биылдың өзінде едәуір жетістікке жетіп отыр. Осы ресми жарыстарда бүгін күнге 240-ға жуық медальдарды жинап отыр. Бұл үлкен жетістік. Осы жетістіктерге сәйкес біздің спортшыларымызға да ай сайын ақшалай жабдықтарында төленіп тұрады. Бұл өзі спорттық жетістіктеріне сәйкес төленеді. Спортшыларымыз жеткен жетістіктеріне қарап, қазіргі таңда мүгедектігі бар балалардың, оның ішінде азаматтардың да мына спортқа қатысу құштарлығы ашылып жатыр. Расында аймақта мүмкіндігі шектеулі спортшыларға арналған спорт клубы ашылғанда құрамында 88 мүмкіндігі шектеулі спортшы болатын. Бүгінде олардың саны 359-ға жетті. Оның 153-і ұлттық құрамада өнер көрсетуде. Айта кетерлігі, Қазақстан паралимпиада ойындарына спорттың 9 түрі бойынша 33 лицензия жеңіп алды. Жарыстар тамыздың 28 мен 8-ші қыркүйек аралығында өтеді. Мерей Баят, Тимур Сүлхан, Елдар Байділда, 24 кезе. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арнаға қосылып болсын.